Далада осындай қазанда қайнатқан құрттың дәмі бөлек болады. Бұл құртты қайнату оңай емес. Міне бізде осылай төбеде қыстырылып тұрады мынау деген бұлғауыш. Тар қуырғанда тарын бұлғауға. Мынау жағы неге құрт қайнатам қазір міне қырықтық тұр, бүйіндер тұр үріліп. Далада жаңбыр жауды бізде. Мен бірақ еш қорықпаймын жаңбырдан. Өйткені менде осындай төбеде не бар, дәурен жасап берді, күшті су ақпайтын шатыр бар. Мына шекер жаңбырды түрі деген қып-қызыл болып кәдімгі қайнаған құрт екенін көріп тұру үшін көріп тұрғызып ғой. Соларды алдымен осылай шекерді қуырып алып, сосын барып салат түсінде шекерді қуырып аламыз, қызартып. Содан кейін әбден шекер еріп қызарғаннан кейін жаңа сүзбені саламыз. Шекері қазір ерейді, қызарып, содан кейін барып анау жерде тұрған сүзбені салам. Ал сізге айтып тастайын, маған іспесет. Ал жейі. Так, шекер еріп жатыр. Şekerin üstü osындай болады. Енді шекер тез күйіп кетеді. Бақау керек. Енді мына сүзбені пісіріп. Бұйылға бірінші құрт қайнатып жатқан. Жаңбыр. Тағы да шекер әкелім. Шекер болса күшті болады. Ала дейді. Міне. Әлі түйіршік болып тұрғанды жазу керек қазір. Осы ретімен. Міне қыздар, қайнаған құрттың сүзбесін қалай жасаймыз? Ең алдымен сұйы салып келгеннен кейін сепарат тартамыз ғой. Сол сепарат тартып болғаннан кейін абрат сүті болады. Қаймағы алынғаннан кейін абрат сүтті жылы жерге қоямыз. Ұйығанша ол үйді сосын көк суы шығады. Оны 3-4 күнге қоямыз. Көк суын төгіп тастап, үстіне тағы да келесі күннің сүтін құйып солай ашытып алу керек негізі. Бір жетідей. Сосын дорбаға сүзіп қоямыз. Ол дорбада бір 3 күндей тоже сорғат, 2-3 күндей. Содан кейін ғана міне осындай құрт қайнатамыз. Дұрыс сорықпаған сүзге оның көк суы шығып кетеді. Сосын ежегей болып кетеді де, пішін жасап, құртты жасаймыз ғой, әртүрлі пішінге. Сол уақытта олар бірікпейді. Соны ежегей деп айтады. Құмыр қайланып, түсі әбден қайнағанша осылай қазанның қасында тұрамыз. 1 сағат, 1 сағат, 1,5 сағат. Бұл құртты қайнату оңай емес. Жаздай біздер мама екеуміз тары қуырамыз, құрт қайнатамыз. Соған жолдасым осындай беседка жасап берді. Күннің көзінде қап-қара болмай, осылай көлеңкеде тұрып жасады. Далада осындай қазанда қайнатқан құрттың дәмі бөлек болады. Жаңа сүзбе ерейді. Сүт сияқты сосын қайтадан оны қайната берген сайын қоюланады. Қыздар, міне құрт дайын болды.
Қазір осыны салып аламын. Сосын суығанша бұл деген тағы да қоюланады. Жасауға ыңғайлы. Енді жаңбыр жаумаса екен, тоқтарымызды кептіріп алатын. Мына жаңбырда қып тұра алмай отыр. Бұл да бір біткен іс болды. Да, балам? Bitti. Опа. Мінекей, дайын болды. Неше табақ құрт шығады екен енді. Оны жасағаннан кейін көрсетемін.